Жат жерді жастанғанда жазатайым, қанымен жазды мүмкін ағатайым. Қасиетіңнен қар өлең айналайын, қазақтың дәл өзіндей қарапайым. Сағат Жылгелдиев өмірден озды деген хабар күллі қазақтың қабырғасын қайыстырды. Саналы ғұмырының 45 жылын театрға арнаған актер шоқтығы биік рөлдерді сомдады. Ол көрермен үшін нағыз талант, жар үшін сүйеніш еді. Сыйлаймын қалай басқаға жаным, мен сені, өзіңсіз мынау дүниеге енді сыймаймын. Сағат Жылгелдиев 16 жасында қазіргі Ғабит Мүсірепов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театрында оқиды. Екінші курста оған қозының рөлін береді. Ал Баянның рөліне актриса іздейді. Сөйтіп режиссер Әзірбайжан Мәмбетов сол кезде Құрманғазы атындағы консерваторияның екінші курс студенті Жібек Лебаеваны таңдайды. 2 жас осылайша 1971 жылы театрда танысқан. Есіктен кіріп келген кезде мен бүйтіп отырып қалдым. Осылай отырып қалдым. Осындайда әдемі қызым болады екен ау деп. И потом бір жүрегімде бірдеңе бір түрлі болып бір әсер етті. Сосын ойладым, осы шығар Баян. Одан кейін де шын ғашықтарға Ақан Сері мен Ақтотының, Біржан мен Сараның, Естай мен Қорланның да рөлін сомдау бұйырған. Актер баласы үшін қамқор әке, достары үшін адал жолдас бола білді. Сағатпен екеуміз анау 71 жылдары мектеп бітіргеннен оқуға түсуге келгенде осы Алматыда кездесіп, танысып, жолдас болып, бір-бірімізді сол абитуриенттер жаз бойы осында бір үлкен өнер жолын қуып жүрген жастардың арасында ерекшеленіп, екеуміз бір жылғы төл болғаннан кейін құрдас болып, жақсы бауыр басып кеткенбіз. Ол кісімен осы жақын арада театрда Шекспирдің «Король Лир» спектаклін шығарған. Сонда мен «Король Лирді» ойнағам. Енді сол спектакльге мен кішкене қиналдым. 3 күн қатарынан жүргенде даусым бітіп қалып, екінші күні сонда өзі ойнамаса да менің қасымда келіп, менің даусымды емдеп, жаңағы сахнаның сыртында тұрсын, гримеркада, бір гримеркада тұрамын екен. Келіп, даусымды емдеп, жаңағы жұмыртқа мен сұйық маймен, жаңағы әртүрлі бір шөптен жасалған сұйық нәрселерді әкеліп ішкізіп, сол спектакльдің алдында бітіп қалған даусым менің қайта ашылған. Сол жаңағы арасын антрактіде шыққанда жаңа тағы да ішкізіп аздап, содан даусымды көттеп, сонда қарасам жүгіріп жүр, терлеп кеткен өзі. Шында да мен жаңа спектакльді ойнап атқанда, мен емес сол «Король Лирді» Сағат ойнап атқандай болды. Көз көргендер Сағат Жылгелдиевті жаны жайсаң, жақсы азамат еді деп еске алады. Оның жарқын дидарын, өнегелі сөздерін, іскерлігін, берген батасын сағынамыз дейді. Әзілің жараса атаңмен ойна деген осындайда айтылатын болар. Сағат аға жаспен де, кәрімен де тең қалжыңдасып, көптің көңілін көтеруге құштар еді. Үлкенмен де, кішімен де бірдей сыйлы болды. Жастар көбісі енді мына жерде ұлы жүздің жігіттері барлығы жезде деп қалай ойнаса да сол ойының бәрін көтере білді. Тіпті біз ол кісімен мен өз басым жерлесі, інісі болып келсем де, менің өзім әзілдеп кетем, ойнап кетем, сонда кейде ғана айтып қойып қалған. Басқалар енді жезде деп ойнайды, саған не жоқ енді ағаңмен ойнап дейді да жаңағы. Ой, идиот дейді болды, одан басқа артық сөз жоқ жаңағы. Артық одан басқа кейтін ұрысқан кезі болған жоқ. Өмір деген бір жарқ еткен найзағай, өмір деген көк аспанның күркірі. Талай рөлді абыроймен алып шыққан актер сол жарқылдаған бейнесімен күліп тұрып өмірден кете барды. Өмір деген солай, өмірден өтті де кетті. Бұл енді біздің қолымыздағы нәрсе емес.
өздеріңіз естіп жатқан боларсыздар. Ол ешқашан ауырып көрмеген, ауырдым деп те айтпаған. Ал жүрек сол бір сәт тоқтап қалды, үзіліп кетті содан. Күліп тұрып, сондай жайбарақат жағдайда. Өз қолымда кетті менің, қолы көз алдымда кетті. Сүйіміз сынады деп өмір, күйіміз сынады деп өмір, келмейді қайта айналып бізге, берілген бір ақ рет өмір.